Атадан қалған асыл сөз. Байсерке шешен. Байсерке кезінде айтулы шешен би болған. Ол қызыл тілге қырып салма шешен болғанымен, алдында айдап жүретін дәулеті жоқ, шекесі шытынаған тақыр кедей, әр өз кіндігінен перзент көрмеген жарлы екен. Сол би атамыздың бізге қалдырған мұралары мынандай. Өз заманында төрт түлік малын санап болмайтын Жайымбай деген атышулы бай адам болыпты. Оның көп әйелдерінен туған 16 ұлы, 16 ауыл болып, толып жатқан қыздары 300-дің ең дәулетті деген адамдарына ұзатылады. Алдына жан салғысы келмейтін өркөкірек, өзімшіл, қыңыр бай, қара сөзге шебер, әр жерде билік айтып, елді аузына қаратып жүрген адам болыпты. Бір ауылда жесір дауы болып, Жайымбай мен Байсерке абызда шақырылса керек. Байсеркенің де билік айтуға шақырылғанын сезген Жайымбай жыланша ысқырынып, төрелік айтудан бұрын абыздың бетін қайтарып ықтырып алуды ойлайды. Ол өзіне сәлем берген абызға: «Құлақ мұрны жоқ абыз, жал құйрығы жоқ абыз, сен де келгенсің бе?» дейді. Бұл Байсеркенің бауырында баласы, алдында айдап жүрген малы жоқ екен, бетіне басқан екен. Сонда Байсерке көп ойланып тұрмай еркілместен былай дейді: «Ей, Жайымбай, өзіңде тіліңде жайында екен, құлақ мұрным жоқ болсам, сұңқар шығармын, жал құйрығым жоқ болсам, тұлпар шығармын. Біреу құстың бұлбұлы, біреу жылқының дүлдүлі. Халықтан атқа мінер ұл туса, ол менің ұлым. Халықта бар байлық болса, ол менің пұлым. Ал сен малым көп деп тасыма, оның бір жұттық қана. Басым көп деп тасыма, оның бір дерттік қана. Жайымбай малмен бірге өледі, ал Байсерке абыз халықпен бірге жасай береді» деген екен. Тұрлы деген болыс бір байдан параға ақ түйе алып, қасындағы атқосшысына жетектетіп келе жатып, жолшыбай бір жоқ жұқаналау ауылға түседі. Ас үстінде желпініп отырған болыс Байсеркеге желде байлаулы тұрған түйесін көрсетіп: «Абыз, мынау ойсыл қарамды сынап берші» дейді. Сонда Байсерке: «Аты шықпаған таудан аты әйгілі төбе артық, бәйге алмаған тұлпардан белі берік бесті артық, байламы жоқ шешеннен үндемеген есті артық, мұнарланған күндізден жұлдызды жарық түн артық, парадан алған түйеден адалдан жиған ешкі артық» деп болыстың көп алдында абыройын айрандай төгіпті. Бір дүбірлі тойда жастарға Байсерке шешен: «Қарағайдан биік ағаш жоқ, жапырағы талша жоқ, арғымақ ат кімде жоқ, шаба алмаса тайша жоқ, ағайын туған кімде жоқ, сыйласпаса жатша жоқ, қылығы жақсы қыз бала, қыз да болса ұлмен тең, қылығы жаман ұл бала, ұл да болса қыздан кем. Жамандардың мінезі асуы жоқ белмен тең, ғалымдардың мінезі айдын шалқар көлмен тең. Қайырымсыз байдың мінезі 40 күншілік шөлмен тең, жақсы әйелдің мінезі алуа шекер балмен тең. Жаман қатын мінезі отбасыңнан шу кетпес, қотаныңнан шаң кетпес, қаңтардағы қармен тең».